қойын бір қайып кесе жаңа жақ беткен жер қып-қызыл соқ болып жатыр. Ол таза, мынау жергілікті халықтың мүддесі үшін емес, сол жаңағы отарлаушы жүйенің өзіндік жаңағы мүддесі үшін салынған жүйемен салынған. Бұл Жошы ханның тарих бойынша, шежіре бойынша немересі, қызы деп есептеледі. Ол жердің тоң алтын түгі торқа, қаншалсан қазынасы түспес орта. Ақын Қасым Аманжолов бұл мекенді осылай өлеңмен суреттеген. Еуразияның төсінде Қазақстанның қақ ортасында орналасқан қойнауы қазынаға толы Қарағанды облысы. Қарағанды ежелден тоғыз жолдың торабындағы сан түрлі тарихтың куәсі болған алқап. Осы қала орналасқан аумақтан Ұлы Жібек жолы мен кейінгі Абылайдың қара жолы өтетін. Мұнда 18-ші ғасырдағы қазақ пен жоңғар, шүршіт пен қазақ соғыстарының зорық жолдарының іздері бар. Енді осы жердің қам аймақтың өткені мен бүгінін рет-ретімен шолып өту үшін әуелі облыстық тарихи өлкетану мұражайына бардық. Біздің музей 1938 жылы 7 қарашада құрылған болатын. 1938 жылдан бастап Қарағанды облыстық тарихи өлкетану музейі деп аталып келеді. Музейімізде өлкеміздің, еліміздің тарихымен, мәдениетімен, өнер білімімен таныстыратын 16 зал бар. Яғни ол залдардың барлығында біздің қазіргі тәуелсіз Қазақстаннан бастау алады зал. Содан яғни жердегі тіршіліктің пайда болуы, біздің Қарағанды облысының табиғатына арналған залдар бар, археологиялық табылымдарына арналған залдар бар, яғни біздің Қарағанды облысы жалпы енді өте жаңағы археологиялық болсын, басқа да пайдалы қазбалар болсын, бай болып саналады, соның барлығы осы біздің музейде ұсынылған. Қарағанды облысының территориясында тас дәуірінен бері адамдардың мекендегеніне археологиялық ескерткіштер айқын дәлел. Мысалға Қазақстандағы ең маңызды тарихи ескерткіштердің бірі Қарағанды облысы Ақтоғай ауданындағы Беғазы Дәндібай мәдениеті. Бүкіл Еуразия аумағына тараған Беғазы Дәндібай мәдениеті қола дәуірінің соңғы кезеңіне жатады. Осы мәдениеттің ескерткіштерін Ақтоғай ауданында алғаш рет Әлкей Марғұлан ашқан болатын. Неге ол кісіні біз соншама ұлықтаймыз? Ол қазақтың ішінен шығып алғаш рет мынау археология ғылымында жалпы мынау ежелгі замандағы мынау мәдениеттердің, қоныстардың осы жердегі тұрғылықты адамдардың ол сырттан көшіп келмеген автохтонды адамдардың мекен екенін, солардың мәдениет екенін дәлелдеген ғой. Көрдіңіз бе? Бізде бұрын археология ғылымында жалпы тарихта, археологияда тарихқа қарайды ғой. Сонда бір пікір қалыптасқан, что Қазақстан аумағындағы тайпалар ежелгі замандағы, олардың бәрі немесе Сібірден, немесе Моңғолиядан сондай миграциялық жолмен келген сондай көзқарас болған. Ал бұл кісі керісінше Беғазы Дәндібай мәдениеті дейді. Бұл таза осы өңірге ғана тән 3000 жылдық тарихы бар, сол бұрынғы 3000 жыл бұрын осы жерде сондай ерекше бір мәдениет қалыптасқан. Енді біз мәдениет дейміз, өйткені ол тайпалардың аттарын білмейміз, себебі ол жазба деректер жоқ. Сосын мәдениет деп атаймыз. Бірақ енді солар осы жердің адамдары. Оны кейін Оразақ Исмағұлович деген үлкен антрополог ғалым атамыз да дәлелдеді, что қазіргі ежелгі 3000 жыл бұрынғы бас сүйектерді зерттеп, қазіргі антропологиялық типтермен, орта ғасырлық антропологиялық типтермен салыстыра келе, что бұл үзбей жалғасып келе жатыр. Сонау 3000 жылдан бері осы жерді мекендеген халық әлі мекендеп келеді деп дәлелдеді. Музей көпір бүгін мен өткенді байланыстыратын, ғасырдан ғасырға бойлап саяхат жасайтын тарих тетігі. Мұнда келген адам өткен замандарды зейінден өткізіп, жәдігерлердің жаңғырығын жүрекпен сезе алады. Келер жылы құрылғанына 90 жыл толатын Қарағанды облыстық музейінде құнды жәдігерлер жетерлік. Ең басты, ең үлкен олжа болғандарын айтсақ, 2008-2013 жылдары мәдени мұра деген мемлекеттік бағдарламасы аясында археологиялық қазба жұмыстары жүргізілгендіктен үлкен сенсация болып, алтын адам табылды. Сол кезде мынау кәдімгідей бүлінбеген, тоналмаған кәдімгідей алтын адамның мүрдесі шықты, мүрдесімен қоса киімі шықты. Онда 200-ден астам үлкен фрагменттер, 20 мыңнан астам кіші фрагмент үстінен алтын киімі шықты. Тағы бір біздің
мақташым, мақтанышымыз дейміз, ол болған ананың. Болған ана дегеніміз, ол енді өзіміз болған ана деп айта береміз ғой. Ал енді бұл тереңірек таныстыратын болсақ, бұл жалпы тарихи тұлға. Бұл Қазақстанның тарихындағы бар азаматша, бұл ханша. Бұл Жошы ханның тарих бойынша, шежіре бойынша немересі, не қызы болып есептеледі. Бұны сол кездегі Бартольд жазып кеткен, Қаныш Сәтбаев жазып кеткен, Әлкей Марғұлан жазып кеткен. Бұл кісінің осы 2017 жылы, 17-18 жылдары қазба жұмыстары жүріп, ол кісімен бірге өзінің сол кезде жерленген өзімен бірге алтын кесесі, тостағаны. Үзеңгісі, ері, кездігі бар, айнасы бар. Бірге табылады. Осындай дүниелеріміз бар енді мақтанатын. Әр өндірістің бастауы болады. Ендеше Қарағандыдағы көмірдің көзі қалай табылды? Бұл туралы аңызбен астасқан оқиға бар. Жергілікті бай бағландардың қойын бағып жүрген Әппақ есімді кішкентай баладан үлкен тарих басталса керек. Ол бала ғой. Қой бағып жүріп, суыр қуатты. Суырлар өте көп болған. Суыр қуып келген суыр ініне кіріп кетеді. Суырды інінен шығарудың амалы оның інінің аузына от шығады. Сонда түтіннің ішіне кіреді, суыр шыққанда ұстап алады. Соның отын жағып, қойын бір қайырып келсе, жаңа жақ кеткен жер қып-қызыл шоқ болып жатады. Қап-қара тастар. Содан есін алып барады, мен жанатын тақты таптым деп. Ал енді тағы бір аңызында байдың қызы тапқан дейді, Мәриям деген қыз, байдың қызы. Енді сол аңызбен енді біздің қаламыздың облыс құрылғандағы ең алғашқы кейпінде осы суырдың бейнесі болған. Айта кету керек, Қарағанды қаласының бір көшесіне сол Әппақ Байжановтың есімі берілген. Хош, кен шыққан жерге кенедей жабысатындар да пайда болды. Мұндағы қазақ байлардан орыстың көпестері жерді сатып алады. Сөйтіп, 20-шы ғасырдың басында Ушаков, Рязанов және Зотовтар қазыналы жерді игеруге кіріседі. 1904 жылы Францияның экс-президенті Мари Франсуа Сади Карноның ұлы осы жерді 766 мың рубльге сатып алады. Одан кейін ағылшындар келген. Сөйтіп, осыдан кейін де Қарағанды көмір алабы бірнеше рет қолдан қолға өтеді. Бірінші дүниежүзілік соғыс басталғаннан кейін олардың бәрі кетеді тастап. Сол көмір өндірісі тоқтап қалады. Одан кейін жаңа Қазан революциясы болады. Жаңағы патшалық Ресей құлап, коммунистік режим, Қазақ СССР құрылады. Сосын 20-шы жылдары бұл жерге кеңес үкіметі орнағаннан кейін ғылыми түрде зерттеу экспедициясын жібереді. Геологтар. Гапиев, Александр, Бурцев деген, Курдюкова деген осы қараған жерін келіп, ғылыми түрде көмірдің қанша қоры бар, қанша тереңдікте жатыр, судың қоры қанша, бұл жерге қала салуға бола ма деп 20-шы жылдардың аяғында зерттеу жүргізіледі. 1931 жылы 15-ші ақпанда көмір және кокс қорларын арттыру туралы тарихи қаулы қабылдады. КСРО-дағы 3-ші көмір базасын құру туралы шешім бекітілді. Бұл Қарағанды қаласының ондағы көмір кенінің өндірісінің дамуына зор серпін берді. Осы кезеңде профессор Гапеевтің басқаруындағы геологиялық барлау экспедициясы өз жұмысын бастады. Сокстердің зерттеу барысында осы жерде көптеген Қарағанды өңірінде тас көмірдің байлығы бар екен деп ол кісілер шешімге келіп геологиялық картасын жасайды. Сол карталар негізінде осы Қарағанды көмірін бассейн дамысын деген шешім шығарылады. Сол енді көптеген жылдар бойы арқылы 1929 жылдары Ленинград, Мәскеу қаласының геологиялық басқармасының өкілдері осында келіп бір Қарағанды көмірін осылай дамытуға үлес қосады. Көмір өндірісі белсенді түрде қайта басталып, жер аударған КСРО азаматтары мен олардың отбасыларына саз балшықтан жартылай жер үй сияқты уақытша тұрғын үйлердің құрылысы басталды. Содан көмір өндірісі шақта дамыған сайын қаланың да саны өсіп, алғашқы бізде палаточный городок дейді, ең бірінші адамдар
палаткаларда турган, кийгиз үйлөрдө саман кирпичтен салынган, агач үйлөр салынган. Содан кийин барып кала өсө баштады 30 жылдардан. Биздин сол каланын статус алгандан баштап, бул жерде де маданий өмүрдө. Мисалы, биздин музей 32-жылы курулган. 7-ші қарашада. 32-ші жылғы қазақ театры құрылады. Қазір Сәкен Сейфуллин атындағы қазақ драма театры. Міне, өндіріспен қатар жалпы қалалық, қалаға керек дүниелердің бәрі қалыптаса бастады. Ең басты принципті түсіну керек. Кеңес үкіметі қазақ даласына шикізат аймағы ретінде қарады. Және бұл жерде қала салған кезде де, ауыл салса да, аудан орталығын салса да, бірінші кезекте сол шикізат көздерін алу, әкету жолдарына, яғни логистикаға сәйкестендіріп, ыңғайластырып салған болатын. Қарап отырсаңыз, мен Қарағанды қаласы. Мына жер бұл күзек, күзеу қазақша айтқан кезде. Бұл жерде адам қоныстан отырмайды, бірақ шахталар ашылды, осы жерден көмір өндіру керек. Осы жерге поселок тұрғызды, мидай дала, не тау жоқ сая болатын, не өзен жоқ, не көл жоқ, не орман жоқ пана болады. Көрдіңіз бе? Ол таза мынау жергілікті халықтың мүддесі үшін емес, сол жаңағы отарлаушы жүйенің өзіндік жаңағы мүддесі үшін салынған жүйемен салынған. Қарағанды облысы 1932 жылы 10 наурызда Петропавл қаласының орталығымен құрылған. 1936 жылы Қарағанды облысы әкімшілік бөлінісі бойынша 2 учаскеге бөлінген болатын. Солтүстік Қазақстан және Қарағанды. Осылайша, Қарағанды қаласы 1936 жылы шілденің 29-нан бастап Қарағанды облысының әкімшілік және мәдени орталығы болып құрылады. Облыс Қазақстан Республикасының орталық бөлігінде орналасқан және барлық территорияның шамамен 7-ден 1 бөлігін алып жатыр. Бұл Қарағанды облысы өз Қазақтың кең байтақ даласы Атыраудан Алтайға дейін. Батыс орманынан бастап Алатауға дейін кең байтақ жердің қақ ортасында орналасқан Қарағанды. Және біздің 17 облыстың ішіндегі ең көп облыстармен шектесетін, 8-9 облыспен шекараласатын жалғыз облыс Қарағанды облысы. Қарағанды облысының ішінен күре жол өтеді. Темір жолда, автомобиль жолда өтеді. Қарағанды облысы бір жан-жаққа бір тарайтын, күннің шұғыласы сияқты, барлығын тарататын. Бір басты бір ерекшелігі осындай. Бұл өңір Қазақстан мен өзге елдер арасындағы экономикалық және мәдени ауысуының арнасы, сауда желісі болып тарихи қалыптасты. Қарқаралы ауданының аумағында жыл сайын өткен қоянды жәрмеңкесін еске түсірудің өзі жеткілікті. Мұнда әр жазда Қазақстанның түрлі аудандары, жақын көршілері Ресей мен Орта Азиямен ғана емес, таяу шығыс елдері және Қытаймен де сауда жасасты. Жәрмеңке өзі алғашқы кезеңде бұл Ботов жәрмеңкесі деп аталды. Бұл жерде шамамен алып қойтын болсақ, шарықтау кезеңінде 1 миллионға дейін. Әгер қойдың бағасы 1 рубль ғана, жылқының бағасы 10-15 рубль ғана болады. Сонда қарасаңыз, қаншама 4 түлік мал осы жерден сауда өтті. Бұның үлкен бірігі осы жердегі, біз айтамыз қазір экспо дейміз, мысалы қойтын болсақ. Осындай бір жағы Қытай, бір жағы Ресей, осындай үлкен алпауыт мемлекеттердің ортасында солардың өзі осы неге қоянды жәрмеңкесінде сауда жүргізген болатын. Қазақ даласында сонау 19-шы ғасырдан бастап кереге кірген жәрмеңкенің мәдени, рухани һәм әлеуметтік қызметі де маңызды болды. Қоян жәрмеңкесінде тек қана бұл жерде айтаймыз, тек сауда орталығы ғана болды деп айтпаймыз, тек ол жерде сауда саттық жүр демейміз. Сонымен қатар біздің небір өнерпаздарымыздың түлеп ұшқан мектебі десек те болады. Олардың қатарында Күш атасы Қазымхан Мұңайтпасұлын айтуға болады, сол жерде атағы шыққан. Сонымен қатар біздің өзіміздің жаңағы жерлесіміз бар, атақты актер, жаңағы кәсіби актерлық шеберліктің негізін қалаушы Қазақстандағы осы Қалибек Қуанышбаев бірде өзінің даусын жаңағы бала қылдырады, біресе әйел адам қылады, біресе шал қылдырып өзінің жаңағы әртүрлі өнерін көрсетіп сол жерде атағы шыққан Қалибек Қуанышбаев айтуға болады. Майра Уәлиқызы атақты әнші, сонымен қатар Шашубай Қошқарбайұлын айтуға болады сол уақытта. Және де ерекше атап кететін Әміре Қашаубаев, біздің қазақтың әнін алғаш шетелде шырқатқан әншіміз, осы қоян жәрмеңкесінде атағы шыққан. Қарағанды тарихын ғалымдардың бір бөлігі көмірмен ұштастырады. Қара қанды бұл жердің басты байлығын қазақша дәл осылай атаған. Бұл өз мағынасында қара қан, қара қою қан,
қара ұйыған қаны бар жер дегенді білдірген. Яғни осында өндірілетін көмір пластарын жұрт ұйыған қара қанға ұқсатқан. Қала тауының шығу тетігінің екінші бір нұсқасын осы аймақта өсетін өсімдік қарағанмен байланыстырады. Қараған деген бізде өте көп өседі. Қараған деген өсімдік. Кәдімгі кустарник дейді орысша айтқанда. Тікенекті. Орысша қараған дейді, қараған. Сонда өте көп соғымен тығыз байланыстырады. Мына өндіріс қала пайда болғанға дейін жаңа қазақтар өмір сүрді ғой. Мал бағып өсті. Қаншама жаңа мен айтқан 20-25 мың жылқы бақты. 20-25 мың жылқы өтіп кеткен жерде қараған ғана қалады. Сорайып, тікенекті. Шөбін бәрін жайпап кетеді. Соның бірінші келген орыстар көрген кезде жаңағы сондай атаудан шықты ма деп ойлайды. Осы ретте Қарағандының тарихындағы қаралы тұстарына да тоқталып өтпеске болмас. Себебі ол да зарлы болса да тарих. Қазақстанның Қарағанды облысындағы ғулақтың ең ірі еңбекпен түзеу лагерлерінің бірі болды. Ол Карлак. Жалпы Қарағанды облысында тарихи-мәдени мұраның 64 нысаны Қазақстанның қасиетті географиясы жобасы аясында қасиетті орындар тізіміне енгізілді. Археологиялық қазба жұмыстарынан табылған әлі де олжа болып жатқан жәдігерлер аз емес. Бірақ осы тұтас музей ұжымының айтар уәжі бар. Астана ол Астана. Астанада бүкіл Қазақстанға, қазақ ұлтына тиесілі жақсы дүниелер тұруға тиіс міндетті түрде. Бірақ мынау аймақтарда бұл жерде тарих бар ғой. Бұл жерде сол тарихты зерттейтін адам бар. Сол тарихты көретін адам бар. Біздің де өскелең ұрпағымыз бар, оқушыларымыз, студентіміз. Сондықтан бұл аймақтарда да мынау түпнұсқа артефактілер қалған тұрған абзал негізі. Арқа жерінің атағын асқақтатқан ұлы тұлғалар да аз емес. Қазбек би, Бұқар жыраулардан бастап батырлар мен ақындар, өнер адамдары, ғалымдар мен алаш арыстары жетерлік. Солардың арасында Әлихан Бөкейханның орны ерек. Әлихан Бөкейханның жастық шағының бәрі осы Қарағанды облысында туған, мына Ақтау ауданында өткен. Бірақ ол кісі 20 жасына дейін Қарқаралыдан білім алған. Қарқаралыда жастық шағы ауылда өткен, қалған өмірдің бәрі Қарқаралыда өткен. Енді Әлихан жөнінде айтып жүрген қажеті жоқ шығар. Ол кісі қазір ұлт көсемі, алаш қозғалысының төрағасы. Бүкіл өмірін соған арнаған ғой. Әлиханның тағдырының ауыртпалығы соншалықты. Мен хан баласында қазақтың кеткен қақсы бар. Қазаққа қызмет қызмай қоймаймын деген өзінің ант сөзі бар ғой. Былтыр Қарағанды облысының аумағында жаңадан Ұлытау облысы құрылды. Оның құрамына Жаңарқа, Ұлытау аудандары, Жезқазған, Қаражал, Сәтбаев қалаларын қосу туралы шешім қабылданды. Бізде Сарыарқа деген түсінік бар ғой. Сонау Көкшетаудан бастап Қызылордаға дейінгі жер Сарыарқа. Екінші кішісі үлкен бір макротопоним бар, бұл орталық Қазақстан. Қазіргі Ұлытау мен Қарағанды облысы осы орталық Қазақстан бір ортақ территорияның шегінде. Сондықтан біз әлгі территория әрине құрамында Ұлытау жағына ауысып кетті. Біз сондықтан да біз әлі мүмкіндігінше біз оларды насихаттап тоқтатпаймыз. Бұл өзіміздің ұлттық мақтаныш. Енді қазір мәдениеті өскен Қарағандының. Қай облыспен салыстырсаң да Қарағанды көшбасында келеді деп айтуға болады. Енді қазір халқы жағынан да Қарағанды алдыңғы облыстардың қатарына жетіп қалды. Жаңа бұның ерекше өркендеу дәуірі Қарағандының мына күре жолдың бойында тұрғандығында болды. Біз солай бағалаймыз. Бүгінде Қарағанды облысында 1 миллион 100 мыңнан аса тұрғын бар. Демография демікпей өсіп келеді. Тірліктің тынысы 90 тарау, 80 сала десек, соның барлығы қазір Қарағанды облысында серпінді һәм қарқынды дамып жатыр. Қорыта айтқанда, Қазақстанның қазыналы жерінің алтын қазығының бірі Қарағанды облысы.